Баянауылдамыз. Таңертең Қайыржан туризм басқармасы, ал Баянауыл ұлттық паркының келіп, қазір Баянауылмен аралап көреміз. Жүр ба? Жүр анда. Жүр. Қайда? Аха. Қайыржанмен мұны Қоңырәулиеге бара жатырмыз. Балаларды алып. Қоңырәулиеге жету оңай емес, сондықтан асықпай өзінен бірге су алып жетесіз былай. Жүгірме, асықпа. Біз қасиетті Қоңырәулиеге отырмыз. Осы Қоңырәулиедегі жаңағы басқа табиғи біздің әдемі жерлерге баратын, маршрут бойынша апаратын жаңа біздің гид экскурсовод Құрманов Алтынбек деген ағамыз отыр қасымызда. Бәріміз осы табиғи парктың экотуризм жаңағы наука отделін еңбек етеміз. Мен жаңа туризм бөлімінің бастығымын. Мына кісі біздің гид экскурсовод болады. Сөзді Алтынбек аға келе берем, өйткені ол кісі жаңағы біздің Қоңырәулиенің жұмысын біледі. Қандай? Есімім Алтынбек болды, фамилиям Құрманов. Баянауыл мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің жаңағы экскурсиядан нұсқаушы мемлекеттік инспекторымыз. Мынау бүгінгі күні Баянауылда халықтың көп келетін жері қасиетті Қоңырәулие үңгірі. Бәке, Қоңырәулие үңгірі өте көне дәуірден адамзат баласының жаратқаннан тілектейтін орын табылады. Ұлтына, нәсіліне, дініне бөлмейді. Халық бізге көп келеді.
келген халық жаңағы тілектейді. Бұл өзі табиғи құрылым. Мынау хан да қара да жаратқанның алдында басын иіп келіп босаға анау екінші бөлігі қараңғы, айда күнде жұлдызда бармайды, оны бізде қонатын бөлік дейді бәке. Неге? Мұқтаж адамдар келеді бізге. Жаратқаннан денсаулық тілейді, ұл бала, қыз бала дейді. Біз қайдан білеміз қайыржан екенбіз? Мүмкін жаңағы қызметте тілеп келеді шығар. Я болсын, сол адамды құрбанды шалып түнде қонадан да палатка төсейді, спальный мешокпен қонады. Мынау ауасы да бөлек, бұның бір кереметі қоңыр әулиеге бір ауыздан ауға да барады, ауға да кіреді, адам да кіреді. Өйткені қоңыр әулие атауымен бүгінгі күні дүниежүзінде 8 үңгір бар екен. Соның 5-еуі біздің Тұран даласында, Қазақстанда. Айтатын болсақ, Баянауылда қоңыр әулие үңгірі бар, кісілер түнейді. Бізде Семейде бар, Қарауылда, анау Ұлы Абай, Шәкәрім қарда дүниеге келген қоңыр әулие аталады. Онда кісілер суға түседі, шомылады. Сосын біздің оңтүстігімізде Қазығұртта бар, Түркістан облысының бұрынғы Ленгір Төле би бабамыздың ауданында бар, Сайрамның бойында қоңыр әулие үңгірі, батыста Жайықта, Сарайшық қаласында бар. Қандай қоңыр әулиеге келдік, Баянауда орналасқан. Балақ шақшағанда осылай өзіне тиіп аласың да жүре бересің. Саймантасқа келдік. Ау! Я қазір. О, какой вид!
Жоқ, бір аяғын түсір. Жан керек. Смотри, что... Все, теперь... Отбасымызбен кемпір тас деген жерге келдік. Шапка var mı? Evet. Нету? Автобус видит. Баянауыл ұлттық паркының конторасына келдік. У нашего директора нашего Баянаульского нацпарка. На сегодня, 15 августа и 15 июня, у нас было открытие туризма по области. На сегодняшний день нас уже посетило более 87 тысяч человек. И среди отдыхающих мы же регистрацию пишем, запись идет, база данных сохраняется и в компьютере, и письменно еще, бумажно отражаем. У нас больше почему-то в этом году отдыхающих жителей всех Карагандинской области. Регион 09. В России есть, с Новосибирска много, с Алтайского края, даже с Петербурга были, с Германии очень много лично встречался я. Поэтому отдых еще продолжается, но завершение идет. У нас вот рекреационная нагрузка сильнейшая идет на Джесебай. Почему-то все отдыхающие, вся молодежь идет на Джесебай, хотя такое же озеро Тарыгар, такое же озеро Сабандыколь, но почему-то все дислокации молодежи в центре Джесебая. Левая сторона, там в основном у нас Джесебай заводские дома отдыха, там уже с семьями отдыхают. Не только наши, из других регионов семьями отдыхают, детьми, а здесь вся молодежь. Поэтому обстановка, в принципе, нормальна. За 2 месяца таких инцидентов не было. У нас таких сильных хулиганских не было.
ничего таких не было. Полиция отработала, вот, отдыхающие все были. Так, СГУ, санитарно-гигиенические узлы в этом году более-менее лучше работало, чем в прошлом году. Все-таки аренда пляжа идет акиматом сельского округа Байнаула. Они вроде справляются. Поэтому очень мусора много. Мы контейнеров 50 поставили, не успеваем. Ежедневно вывозим бытовой отходы очень много. Поэтому я и подчеркнул из-за того, что отдыхающих очень много в этом году. Ну, Отлично. Ну, это очень хорошо, значит, хотя и расположен не так уж и близко нацпарком, люди едут. А вот нашумевшие с Каракуртом вообще, как это получилось, что Каракурты так очень именно выбрали эту локацию? По идее, такое нигде не фиксировалось за последние плюс-минус 10 лет, чтобы массово Каракурт. Из-за чего это случилось? Какие моменты? Вот? Потому что многие вот интернет шумели в интернете, везде. И мы тоже задались вопросы, которые занимаемся геологией, там, зоологией. Вот как это возможно, что прям такая массовость? вот Каракурт у нас пока эпицентр развития размножения идет только одно место. Это вдоль берега озера Тарыгыр. Пока в других местах еще не обнаружено, не замечено. И вот эта территория, она подразделяется. Часть, где-то около 30 гектаров, это территория нацпарка, и более 100 это уже территория сельского округа села Тарыгыр. Вот мы в прошлом году их впервые обнаружили, Каракурт. Каракурт такой насекомое паукообразное, которое коконы почему-то и личинки выживает до 42 морозов принимает. Поэтому мы как не удивляемся, раз такой выживаемость у них. Теперь одна самка паук приносит до 3 коконов. В одном коконе от 100 до 600 личинок и паучков получается через 3 недели уже. Буквально. Поэтому мы, раз территория УПТ, мы уже химпрепараты категорически не можем использовать, поэтому проводим ручную обработку, то есть вылавливаем каракурт особи вручную, которых потом же там же уничтожаем, а коконы собираем в стеклянную посуду, пересчитываем и в ведре потом их сжигаем. Пока вот такую обработку проводим. Но это КПД очень малое, потому что под каждым булыжником, огромным камнем находятся коконы и сама самка, которая их охраняет. Ну, надеемся, в этом году все закончится, и в следующем году уже Торайр будет доступен для, получается, освоения туризма. Ну и истории, так как там очень известное место, где родился Султан Махмуд Торайров, как говорится. Ну, успехов вам, Рахмет. На сегодняшний день режим ЧС от 9 августа местные власти объявили, охранного характера, это ЧС местного масштаба. Поэтому ждем обработку, планирует подрядчик, ждем, какие препараты будут использовать. Хотим это все взять на контроль, прослеживать.